Айша балабақшасында екі тілде 16 топ жұмыс істейді. Инклюзивті білім беретін мекеме болғандықтан екі санаторлық және екі логопед тобы бар. Сондай-ақ ерекше қажеттіліктер бар сырттан келген балалар үшін коррекциялық топта қарастырылған. Мамандар тәрбие берумен қатар оқытудың түрлі методикасында тиімді пайдаланады. Мәселен, арт-терапия технологиясын қолдана отырып, тұлғаның дамуы мен логикалық ойлау қабілетін шыңдайды. Бізде білікті мамандар жұмыс істейді. Бізде ресурсный центріміз бар. Мүмкіндігі шектеулі балаларға, осы сырттан келген балаларға біздің мамандар өздерінің есіктерін айқара ашады. Және де бізде балабақшада компьютерный класс жұмыс істейді. Бізде бассейніміз бар. Осы экологияға байланысты осы біздің зимний садымыз бар. Қысқы уақытта балалар келіп осы жерде жұмыс істейді. Тәрбиешілер құрамы тәжірибелі мамандардан жасақталған. Өйткені сапалы тәрбие беріп, саналы ұрпақ өсіру оларға артылған жауапты іс. Балабақша ашылғаннан бастап жұмыс істеп келе жатқан тәрбиешілердің бірі Лейла Мақатова бүлдіршіндердің бойына ұлттық құндылықты сіңіруді мақсат тұтады. Мен осы Айша балабақшасында ашылған жұмыс істеп келемін, 10 жыл болды. Көк байрағы желбіреген, бүгінгідей абыройлы да айбынды, берекелі де беделді, ынтымағы мен бірлігі жарасқан тәуелсіз Қазақстанымыздың 30 жылдығы құтты болсын деймін. Бүлдіршіндер үнемі түрлі байқауларға қатысады. Осы жылы бірнеше рет топ жарып, Ханталапай үздік тәрбиеші жарыстарында жеңімпаз атанған. Айта кетейік, балабақшада алдағы уақытта робототехника үйірмесі ашылмақ. Гүлмира Аманбаева, Василий Вережников, Берік Манап, Көкше ақпарат.